31,8. Это рабочая температура шоколада, готова, можно работать. Осыдан 4 жыл бұрын Светлана Алейс шоколадты түрлендіріп, түрлі формада тәттілер жасай бастаған. Алғашында кәсібін бар жоғы 10 000 тенге қаржымен бастапты. Ол ақшаға тәттілерді әзірлеуге арналған керекті заттарын сатып алған. Я мужу хотела заказать шоколадную букву. Мен жұбайыма шоколадтан жасалған әріптер сатып алғым келді. Сөйтіп оны жасайтын адамды интернеттен тауып алып хабарлассам, ол келіншек бұл іспен айналысыпайтын жеткізді. Сол кезде маған неге мен осы кәсіппен айналысып көрмеске деген ой келді. Жұбайым менің ойымды қолдады. Сөйтіп керек заттарды сатып алып, алғашқы тәттілерді жасап көрдім. Менің қолымнан келді. Тапсырыспен туыстарға, таныстарға жасап, нәпақа таба бастадым. Алғашында хобби ретінде бастаған көп балалы ана кәсібін дөңгелетуді ұйғарады. Таныстарынан бизнес бастау жобасы туралы естіп, курстарға жазылады. 2023 жылдың мамыр айында кәсіпкерлік негіздерін оқып, 1 миллион 380 мың теңге көлемінде ақшалай грантқа ие болған. Кейін мен бизнес бастау жобасын естіп, сол жобаға қатысуды шештім. Бұл жобаға мен көп балалы ана санатында тіркеліп, кәсіпкерлік негіздерін 2 апта оқыдым. Арнайы сертификат қолыма алдым. Кейін жобамды ұсынып қорғадым, сөйтіп ісім алға қарай жүре бастады. Үй жайында тәттілерді әзірлеудің қырсырын үйренген Светлана шоколад дайындайтын цех ашқысы келеді. Оған арнай ғимараттың жоқтығы қолбайлау болып тұр, дейді кейіпкеріміз. Қазіргі күнде мен цех ашу үшін ғимарат іздеп жүрмін, себебі үй жайында жұмысты өте ыңғайсыз. Сондықтан мен цех ашып, кәсібімді кеңейткім келеді. Мүмкін бос тұрған ғимарат бар шығар. Мүмкіндік болып жатса, мен сол жерде цех ашар едім. Екібастұздықтарға құлақ қағыс болсын. Қазіргі кезде тәттілерін әлеуметтік желі арқылы сатылымға шығаратын Светлана үнемі кәсіби тұрғыда білім деңгейін шыңдап отыратын айтады. Өйткені уақыт өткен сайын жаңа дүниелер шығады. Соларға ілесіп отыруға жет. Конфетки с начинками, цветы разные, букеты и также для украшения плиток, разные фигурки, надписи. Түсірілім барысындағы мүмкіндікті пайдаланып, шоколад дайындаудың шебері Светлананың шеберлік сабағына қатысып, безендіруге мен де білек сыбана кірісіп кеттім. Творческий процесс, вкусный. Биылғы жылы Екібастұз өңірі бойынша бастау бизнес жобасының екі легі бойынша 30 адам мемлекеттік грантқа ие болды. Жыл соңына дейін тағы 30 кәсіпкер қайтарымсыз грант алады деп күтілуде.